Біз мына Күлпаштың Күлпаштың үйі түсірілген. Иә, айта беріңіз. Көргенсіздер ма Күлпашты? Сол түсірілген үй. Ютубтан қарармыз, қараппыз. Сериалдың үйі түсірілген үйі осы үй. Мына тапшанда отырамыз постоянно шай ішіп. Иә. Өстіп солда осы жерде келатыр жаңағы кім каталог. Мына Кемпір отырады шай ішіп. Осы үйде түсірілген. Осы үйде мына тапшанда отырамыз. Делегациясы. Осы түсірілген үй. Осының бәрі Қазақстан біледі. Алғашқы фильм басында осы жерге түсірілген. Жоқ, жыл сайын түсірілетін осы кәдімгі ютубтағы кино. Қазір ютубтан қойсаңыз, сразу танисыз уже мына үйлердің бәрін. Дұрыс, дұрыс. Құдалар не? Табақтар мынаның ішінде тұратын еді ғой менде. Жоқ па қазір? Қолдан қоямыз ғой. Бұрышқа алып қойды енді. Сонда Күлпаш білмеймін.